Главный, адам үйдегілер мақтап жатыр. Жарайды. Маған қашан жасайсың, тамақ? Уақыты келгенде бұйырады, сол кезде жасаңыз ба? Жарайды, жаным. Сол бүгін, жаным, тоқтай тұршы. Е, Диконтай, не тыңдап отырсың? Әкел ана телефонды. Бағанадан бері сен екен ғой тыңдап отырған вообще. Бақыт тілеймін, зор денсаулық болсын, байлық тілеймін, қажымас қайрат, бақытты болыңыздар, дейін ба? Дейін бас нес? Сен әлі жаттамағансың ба? А? Бар, бар. Тағы да қайталана тілекті. Өткендегідей ұятқа қалдырып. Тілек айтқан. Сосын бар ғой, тілек айтатын кезде қашып кетіп жүрме. Келесі. Денсаулық мықты болсын, дастархан тәтті болып, жастар бақытты болсын, мықты сосын алтынай ет. Жасың болса нешеге келді? Тұрсың әлі мыңқылдап. Бар, бар, қайтала тағы да батаны. Әкесіне, баласіне бірдей. Махаббат деген биік тас, оған ешкім шыға алмас, шықса... Ай! Махаббат деген биік тас. Мам, мен шаңдар істетіп қойдым, полды жудым, аулаларыңыз сыпырылып тұр, сосын баняларыңыз жағулы, Рекспен бір сағатқа қыдырып қайтсам. Иә, иә, бар, бара бер, бара бер. Ей, аула сыпырам, баня, біз благоустройка тұрмаймыз да, қаяқтың банясы? Соны қайда, не деді жаңа Рекспен далаға шығып? Ей, бізде ит те жоқ қой. Қарай көр, ана қыз бар ғой, тағы да көшеге шығу үшін бізді алдап кетті. Тфә, мен о қызды қазір звондап, жанын шығармасам о қызды. Қазір. Алло, қайдаш, жаныңның барында үйге кел, тез кел үйге кел, қазір жанын шығарамын мен сені. Аха, рахмет. Иә, иә, 16-ға толдым. Сол как раз сонда тұрғанмын ғой, удостоверение алып алайын деп. Аха, рахмет. Көрімдіктеріңізді дайындап беріңіздер. Аха, рахмет. Сәлеметсіз, қандай сұрақ бойынша? Мен негізі удостоверение алуға келгенмін ғой. Походу уже маған пенсионный книжка алу керек қой, деме? Ой. Так, сізде пенсионка болса, ана жерден барып талон аласыз, қайтадан очередке тұрасыз, содан кейін барып басқа отделениеға бару керек. Заке, по-братски 2000 теңге бере тұршы. Смело, брат. О, бүгін кино барам. Занга, наушник алдым, по-братски. Занга, сағатымды алдым, брат. По-братски. Брат, жарайды, мен сағатымды ал, костюмді ки, наушнигімді ал. Осы жолы сен артық кетіп қалдың ғой? Е, брат, по-братски ғой. Осы сен бірдеңе сұрағанда мен ештеңе аямаймын ғой. Все понятно с тобой. Черт. Черт екен, а? Черт қой. Черт. Пацаны, мен жауап саламын. Счет, қыздар. 1745 теңгеден, қыздар.